Сендердің қойған нелер, қараңдар. Сабақ өте жақсы деңгейде Тише, өтті. жоқ, қойсайшы. Қойсай. Кәне. Оқи бер. Сабақ өте жақсы деңгейде өтті. Не болды? Тише, тише. Қойсайшы. Тише. Оқушымыз белсене атсалысты. Оқушылар белсене атсалысты. Осындай сабақ жақсы. Сабақта қызықты ойындар болды, өте түсінікті әрі қызықты өтті. Одан да керемет болуына тілектеспін. Сабақ өте қызықты өтті, жаңа ақпарат көп алдым. Тапсырмалар түсінікті және пайдалы болды. Келесіде ойын немесе топтық жұмыс көбірек болса дейді. Ана соңғысы тілек, сендерден тілек айтылып жатыр. Сабақ жоғары деңгейде өтті, оқушылар белсене қатысты, топтық, жұптық жұмыстар қосып сергіту сәтін ұйымдастыру керек дейді үшіншіден. Үшінші Сабақ тілек. Бұл сезімдердің келесі. Сабақ жақсы өтті, сабақ қызықты болды. Әлде де толықтыру керек. Мынау Гүлсезім мен Исламға берілген сендердің бағаларың. Болды ма? Жоқ. Барын оқи берші бар. Коррупция. Қошақаның қайда екенін әлі тез үйреніп алдым. Сабақ қызық болды, молодец. Кім екен ол? Бірақ тез бітіп қалды. Ұнады, ағай күшті тартты. Ой, Үшінші тілек. Болды, сол болды. Бәрі осы ма? Иә. Ол. А, жақсы, әкел.